Барлығыңызға сәлем. Назарларыңыз бізде болғанына қуаныштымын. Сүйікті музыкалық арна Музонда сол баяғы кино Чаплин чарт. Кезекті аптаның үздік ондығын да білетін боламыз. Сіздермен бірге мен Жәнібек, ендеше көп күтпей бастайық. Қытайлықтардың жұмысынан бастаймыз. 10-шы орында қытайлық жаңа комедиялық мультфильм «Братья Медведи. Тайна трех миров». Кейіпкерлерді көрсеңіздер, қатты күлкіге кенелесіздер. Ал сюжетке келсек, Брайер және Брамбл атты көңілді ағайынды аюлар өздері мекен ететін орманын өте жақсы көреді. Және орманның сиқын бұзуға Вик есімді ағаш кесушіге жол бермейді. Аюлардан қашып жүрген Вик ескі ғайып болған ғажайып әлемді іздеп жүрген Коко есімді археолог роботты кезіктіреді. Коко болса қарақшылардан жасырынып жүр. Себебі қарақшылардың мақсаты робот арқылы ғажайып әлемді тауып алып, қазынаға қол жеткізу. Енді ағайынды аюлар мен Вик робот досын өздері қорғап, қазынаны да құтқармақ болады. Өйткені нағыз достық кез келген жамандықты жеңе алады. Хит парадымызды бастаған жаңа мультфильм «Братья Медведи. Тайна трех миров» бүгін 10-шы орында. Соңғы уақытта жоғары орындан көрініп жүрген мультфильм бүгін 9-шы орынға түсті. Бірінші, екінші орында жүрген Angry Birds 2 қалайша осыншама төмен түсіп кетті екен. Не де болса әлі де көтерілетініне сенімдіміз. Құстар, доңыздар өте керемет жанға жайлы ыстық аралдың мекендеушілері. Бұрын олардың арасында үлкен жанжал болушы еді. Қазір болса олар бірігіп өмір сүруде. Олардың мекеніне Зета есімді суық аралдың тұрғыны шабуыл жасауды ойластырады. Енді жүзі суық дұшпанға құстар мен доңыздар қалай қарсы тұрады екен? Сүйікті кейіпкерлеріңізді қайтадан жоғары орындан көріңіз келсе, сеансқа асығыңыздар. Ал әзірге 9-шы орында Angry Birds 2. Қазақстандық фильмдердің көрсеткіші жалпы жаман емес. Көп көрермен жинайтындары бар, тмд мемлекеттерінде көрсетілетіндері бар, әлі күнге дейін қызығып көретіндер де бар. Жалпы айта берсек көп. Ал жаңадан жарық көрген ерекше кинокартинаны көрермендер қалай қабылдар екен? Бұл «Дети солнца» атты жаңа драма. Сюжет желісі 4 кейіпкерді суреттейді. Олар ДЦП, аутизм және Даун синдромымен ауырып жүрген балалар. Осындай мүгедектікпен күресіп жүрген адамдар үшін өмірдің өзі сынақ болып келеді. Картинаның режиссері Нияз Абдығаппар қазақстандық кино әлеміне ерекше туынды қосты деп айтсақ та болады. Ендеше барлығыңызды кинотеатрда күтеміз. Отандық фильмді жоғары орындан көру үшін барлығымыз бірге сеансқа келейік. 8-ші орын «Дети солнца». Шағала қыздарды барлығымыз білеміз. Ал Шағала туралы мультфильм көрдіңіздер ме? Кезекті картина бізде Шағала болып жүрген қарлығаш туралы. Қарлығаш дегеніміз қыздың есімі емес. Ману есімді сұр қарлығаш шағалалардың ортасында өседі. Шағала секілді ұшуды, балық аулауды үйренуге тырысады. Бірақ бұдан еш нәтиже шықпайды. Кейіпкеріміз құстар арасындағы сайыстан жеңіліс тапқан кезде ешқашан шағала бола алмайтынын түсінеді. Үйінен кетуге мәжбүр болған қарлығаш алысқа ұшып кетіп, бақытты өмір сүріп жүрген кезде шаңырағына қайта оралуды ойлайды. Себебі отбасын құтқару керек. Бұл бізде «Птичий дозор» атты жаңа мультфильм. Бүгін 7-ші орынға сәл көтерілді. Ресейлік кинокартинаға кезек берейік. Басты рөлде Владимир Вдовиченко. Барлығымызға белгілі Филдің рөлін сомдаған актер. Ірі кәсіпкер Вадим Крылов анасы қайтыс болған соң мұра ретінде қалған кәсібін жалғастырмақ болып, қытайлық инвесторлармен үлкен сомаға келісімшарт дайындайды. Алайда оның анасы кәсібін Вадимге емес, оның қызына қалдырыпты. Вадимнің ендігі ісі қызымен кездесіп мұрадан бас тартқызу. Бұл іс оңайлықпен шешіле қоймас. Өйткені ол өз қызын 2 жасында жұбайымен бірге тастап кеткен болатын. Енді бұл әкенің келесі іс-әрекеті қандай болар екен? Сонымен 6-шы орын «Дорогой папа». Дефолт термині келісім шартты орындамау, немесе келісім бойынша қарызды төлемеу дегенді білдіреді. Егер мемлекет дефолт жасайтын болса, оның арты дағдарысқа әкеп соғады. Бұл тексерілген құбылыс. Толығырақ дефолт фильмнен біле аласыздар. 90-шы жылдардың аяғы Оңтүстік Корея мемлекеті. Мемлекет басшылары өткен жылдың қорытындысын есептеп, халыққа экономиканың қарқынды дамып жатқанын айтып, жарқын болашақ күтіп тұрған жариялайды. Алайда бұл жалған ақпарат болып шығады. Қаржы бөлімі басшысының есептеуі бойынша мемлекетті бір аптадан соң дағдарыс жаулап алады. Халықты үрей мен қорқыныш басып алады. Сонымен дағдарыс туралы картина «Дефолт» бұл аптада 5-ші орында. Егер менің үйімде армандарды орындайтын бөлме болса, рахат болар еді. Ойыма келген арманды сол бөлмеде айтар едім. Миллиард ақша, үлкен үй, қымбат көлік, не деген арман десеңіздерші. Бірақ бұның бәрі орындалғаннан кейін артынша қиындықтарға тап болатын болсам, білмеймін. Бәлкім бұның бәрінен бас тартатын шығармын. Келесі картинада сондай ғажайып бөлме туралы. Жаңа үйге көшіп келген жас жұбайлар жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатып, жасырын тұрған бөлменің есігін ашады. Бұл бөлме олардың кез келген арманын орындайды.
Көп ақша, қымбат әшекейлер, қымбат картиналар, бұның бәрі тез арада пайда болады. Ойынның шегіне жеткен жас әйел бөлме ішінде көптен күткен бала тілейді. Бұл келісімнің арты немен аяқталатынын білмейді. Әрине керемет, бірақ артынша проблемалар туындайтын болса, бұндай армандардың не керегі бар? Жарайды. Бұл бізде «Комната желания» атты жаңа мистикалық триллер. Бүгін 4-ші орында. Я, расымен де бұл жерде бір тылсым құпия бар. 4-ші апта қатарынан 3-ші орын. Меніңше осы уақыт аралығында 1-2 сатыға көтерілуге немесе төмендеуге болар еді. Менің айтып тұрғаным «Однажды в Голливуде» фильмі. Жалпы айтар сөзде қалмады шыны керек. Фильм киноиндустрия жайлы. Лос-Анджелес қаласы. Бұрынғы телешоу жұлдызы Рик Далтон өзінің ескі досы Клифф Бутты іздеп тауып, өзінің дублері етіп тағайындайды. Екеуі кино әлемінде жарқын із қалдыруды көздейді. Еске салып кетейін, бұл режиссер Тарантиноның 9-шы туындысы. 4-ші апта қатарынан 3-ші орын. «Однажды в Голливуде». Суретке түсу өнер. Ал суретке түсірген құрылғыларыңыз қайғы алып келер болса, бұл өлім. Мен сіздерге ешқандай жамандық деп жатқаным жоқ. Жай ғана келесі фильмнің сюжетін таныстырғым келді. Бёрд Фитчер есімді жоғары сынып оқушысы ескі бұйымдар дүкенінде жұмыс жасап жүріп, ерте заманнан қалған фотоаппарат тауып алады. Ескі бұйым бастапқыда жақсы көңіл күй сыйлағанымен артынша қайғы сыйлайды жас қызға. Суретке түскен достары мен таныстары мерт болады. Бәріне кінәлі әлгі фотоаппарат. Енді қалған достарын құтқару керек. Өткен аптада 1-ші орында иеленген фильм бүгін 2-ші орынға жайғасты. Жалпы жаман емес. Пункт назначения Smile күміс жүлделі 2-ші орында. Сәл шыдаңыздар, жеңімпазды айтатын боламын. Ал әзірге фильмдердің реттілігін есімізге түсірейік. 10-ші орын «Братья Медведи. Тайна трех миров». Angry Birds 2 бұл жолы 9-ші орында. Отандық туынды «Дети солнца» 8-ші орын. Шағала жайлы мультфильм «Птичий дозор» бүгін 7-ші орында. Ресейлік кинокартина «Дорогой папа» бүгін 6-ші орынға жайғасты. 5-ші орын «Default». «Комната желания» бүгін 4-ші орында. 4-ші апта қатарынан 3-ші орын «Однажды в Голливуде». 2-ші орын «Пункт назначения Smile». Ал енді жеңімпазды айтайық. Жап-жаңа туынды бірден 1-ші орынға жайғасып алды. Бұл «Тайна печати дракона» атты фильм. Өте қызықты, өте әсерлі, арнайы эффекттерден құралған. Әлемге әйгілі актерлер Джеки Чан мен Арнольд Шварценеггерді де бұл фильмнен көре аламыз. Англиялық саяхатшы Джонатан Грин Петр Первіден Ресейдің таяу шығысының картасын жасауға тапсырыс алады. Саяхатқа қайта шыққан Джонатан шытырман оқиғаларға тап болып Қытайға келеді. Картограф Қытайда ерекше құбылыстармен, жаңа тіршілік иелерімен және қытайлық ханшайымдармен, айдаһарлардың әміршісімен кездеседі. Жалпы фильм қызық болары сөзсіз, әйтпесе жеңімпаз болмас еді. Сонымен 1-ші орын «Тайна печати дракона». Келесі жолы кездесетімізге сенімдімін. Бүгінге осы, сіздермен бірге болған Жәнібек. Келесі аптада жүздескенше.